Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Сіздермен бірге еліміздегі ең дәмді бағдарлама Жүрек жылқай аспазы шоуы. Және оның жүргізушісі мен Нұрсұлтан Ерешепов. Ал бізде бүгін қонақта тамаша әнші. Асаға түсесін қажет жоқ. Талғат Жорабаев мырза, қош келдің Талғат. Қайырлы күн. Ал қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң. Иә. Ал енді Талғат, бүгін қандай тамақпен бізді таң қалдырмақ? Жалпы көрерменді қалай таң қалдырмақ? Бүгін пісірілетін тамағымыз бұқтырылған, былай алғанда балық. Бұқтырылған балық. Балық, иә. Ал қажетті азықтары? Бұл қажетті азықтары бұған бір сәбіз керек, бір сарымсақ, пияз, жаңа ірімшік, одан кейін қаймақ. Қаймақ. Дәл осы балғын азықтардан біз бүгін ерекше тамақ Талғат дайындайтын болады. Ал бұл балғын азықтарда бізге ұсынып отырған Нұрсұлтан маған көмектесетін болады. Иә, міндетті түрде көмектесемін. Ал бұл балғын азықтарды бізге ұсынып отырған www.nom.kz сайты. Дәл сол сайттан біздің көрермен түрлі тамақтарға тапсырыс бере алады. Ал Талғат мырзаның дайындаған тамағын дәмін көріп бағасын беретін кім? Өзімнің жан досым, осы өнердегі бауырым Зайыр Бегал деген жігіт. Зайыр Бегал, бір сөзбен айтқанда әнші ғой негізі Зайырдың өзі. Әнші. Иә, міндетті түрде Зайырды біз бағаламыз. Менің жаңағы былай алғанда ең алғашқы жасаған тамақтарымның подопытный деді. Соған бер дәм беріп, соған жегізіп көрем, одан кейін нормальный Зайыр құламаса, өзім жейін десең де. Жақсы, жақсы. Жақсы, біз міндетті түрде Зайырмен бағдарламасында танысатын боламыз. Ол да өзінің әңгімесін айта жатар Талғат жайлы. Ал оған дейін біз Зайырдың көңілін табу үшін жұмысқа кірісейік. Не істейміз бастап? Ең бірінші жаңағы мынау пияз бен сәбізді майдалап турайымыз. Пияз бен сәбізді майдалап ол үшін сен оған дейін жаңағы нені май құйып табамызды қоса берсек болады. Табамызға иә, май қыздыра берейік. Негізі жартылай тура болсақ та болады, кішкене басын бастап. Ал біздің табамыз тез қызады негізі. Да? Сәл бүйтіп. Онда басын бастап қойып, пиязды тураңыз. Неге пияз? Пиязды жаңағы өзің тұрамадың ба пиязды? Өзім тұрайын ба? Жоқ, әзілдеп жатырмын негізі. Жоқ, көзім ашиды, жылап қаламын десең, а, жоқ. Көз үйреніп алған негізі. Көз үйреніп алған пиязды. Онда пиязды иә, ортасынан кесіп, жаңағы төрт бұрыштеп. Төрт бұрышты қылып тұрамыз, да? Кубик. Дәл осылай ғой, иә? Иә, осылай. Енді майда сәл майдалау да болса болады. А, сәл майдалау болсақ та болады, иә? Аха. Жақсы, тағы бұл. Тағы да бүйтіп бөліп қой. Дәл осылай. Мен өзім негізі көбісі таңғалады. Солаңғаймын негізі. Дұрыс. Бірақ жаңағы жазу жазғанда, басқа қағанда оң қолыммен ұстаймын. Балғанда негізі солақайсың. Негізі солақаймын. Қызық екен. Жазу жазғанда оң қолмен жазасың, иә? Иә. Тураған кезде сол қолмен турайсың. Иә, екі қолымда былай алғанда жұмыс істей береді десе болады. Не деген бақытты жансың негізі. Ал жалпы Талғат мырза үйде жиі тамақ дайындай ма? Енді былай әлде мүлдем дайындай ма? Қазір енді семьялы болғаннан кейін кухняға кухняның жаңағы өзі бастығы бар. Сол кісі дайындайды, көп араласа бермеймін. Бірақ жаңағы бір шабытым келетін кездер болады. Бірнеме дайындағым келеді. 8-ші наурызда ма? 8-ші наурызда болмаса жаңағы бір бешбармақ өзім пісіріп жаңағы енді бір ойында жүрген бірдемелерді пісіргім келген кезде сол кезде ғана қасқа басқа кезде көп араласа бермеймін. Бірақ анда санда айтып қояды жаңағы сіздің тамақ пісіретініңіз бар еді ғой, тамақ пісіріп берсеңізші деген сияқты қылып. Мен айтып қоямын, есіме шығып кетті деп. Есіме шығып кетті, асығады қазір тамақ дайындамай. Ал тұз бен бұрышты өзің әдемілеп қосып дәмдеп жіберсеңіз болады. Мен әдемілеп тұзымызды қосайық, кейін бұрышымызды қосып тағамның дәмін келтіріп. Біз бұл жерде пиязымыз бен сәбізімізді қуырып аламыз. Қуырып аламыз. Басқа ештеңе қуырмаймыз ғой? Басқа ештеңе қуырмаймыз. Тек балықты жаңағы бір ыдысқа, салатын ыдыс керек бізге. Иә, салатын ыдыс міне. Иә. Уайымдама, астынан алып сала берсең болады. Қазір астына өсімдік майын құйып жүрейік. Иә. Міне, әзірге сен майымызды құя берсең болады. Ал мен пешімізді қосып барлығын дайындап қойып 140 градусқа пешімізді барлығын қосамыз. 140 градус бізге нағыз орынды болады. Ал ол пешімізге біз не істейміз? Балық саламыз ба? Иә, ол пешімізге қазір балықтардың бәрі. Бізде негізі жағатын нәрсе бар ар жақта. Қазір мен алып берейін арнайы жағатын. Қолменен жақса негізі тәтті болады. Тәтті бола ма? Жақсы онда. Дұрыс, тәтті болсын сол қолмен жаққан. Қолменен жақса өте дәмді болады, өйткені қолдың өзінің бір биотогы болады. Иә. Сондықтан да жаңағы
Былай айтқанда, медицинада қолмен жеген пайдалы деп жатады. Неге? Білесің бе? Өйткені Бауыржан атамыз, Бауыржан атамыз айтқан екен, жаңа қолмен жеп отқан кезде бір қыз келіп, "О, аға, ұялмайсыз ба? Мына жерде қаншама халық отыр, қолмен жеген емес, мынау қасық тұр емес пе?" десе, "Әй, қарындасым" деп айтады. Білесің бе, бұл қасықпен 1000 адам жейді. Ал мына қолмен 1 адам жейді. Сол сияқты мына қолмен жеген былай алғанда өте пайдасы көп. Медицинада да асқазаның сезінеді саған уже ыстық тамақ келе жатқанын, сол сол жағынан сөлдер бөлінеді. Өзің настрой етесің деген сияқты жаңағы күйік қалмасын деп. Сол себепті сонау заманда жалпы біздің аталарымыз, бабаларымыз тек қолмен жеген еттерді. Қолда тағы да жаңағы көптеген биотоктар болады. Былай алғанда ішек құрылысына асқазанға пайдалы. Сол сияқты қолмен істелген зат өте дәмді болады. Дұрыс айтасың. Негізі қолмен жеуді ең бірінші рет маған Нұрлан ағамыз айтқан тұғын. Нұрсеге қолмен жегенді деп па? Қолмен жесе. Мынау бар ғой, бүкіл денеге кетеді ғой. Ол Нұрекең жанына қасына отырып қалсаң ол айтады ғой. Кеше деген Талғат пен Зайыр келді да, бес бармақты былай қырқты да. Жаңа күрек құсатып астынан алып былай жіберді деп қойып. Иә, дұрыс айтасың негізі. Артынан Зайыр келді да былай аузын кигізе салды. Иә, бұл әңгімесін жалпы өнер адамдарының біразы білетін болар. Шынымен Нұрлан ағамыз әңгіме айтқан кезде нағыз түбін түсіреді. Міне дәл осы біз балығымызды салды. Қасық керек бізге. Иә, қасығымыздың барлығын ар жақтан алсаң болады. Мен жақсылап тұрып мен тағы бір кішкене май қосып жүрейік, иә. Майымыз қосылды. Қатты. Иә, асты бізге жабысып қалмас үшін. Жабыспайды асты. Нормально. Айтып қойдым жабыспасын деп. Иә, жабыспа. Бәке жабыспа деп. Иә. Енді қаймағымызды. Қаймағымызды осы неге салып жаңа. Жақсылап тұрып сала бер, ал оның үстінен тұз бен бұрыш та қосып жүрсек болады ғой. Негізі былай алғанда иә, өзің қоссаң болады. Өйткені нағыз дәмін келтіретін ол тұз бен бұрыш қой. Бұрышталған екен негізі. Иә, қаймағымыздың барлығы. Негізінде былай алғанда қаймақ не үшін қосылады білесіздер ме? Не үшін? Өйткені қаймақ өте керемет бір дәм береді. Былай алғанда шашлык жасар кезде мариновать етеді ғой. Сол сияқты жаңағы бір қаймақтың өзінің бір керемет дәм беруші қасиеті бар. Міне жақсылап тұрып тұзын және қаймағын қостық. Бұл балықты қазір жаңағы қуырмаштарымызды. Иә, қуырылған заттарымызды осы балықтың үстіне қойып, үстіне салып. Сала берейін ғой? Иә, сала береміз. Иә, бірден әдемілеп тұрып салып жүрейік. 10-15 минутқа, өйткені балық тез піседі, өзіңіз білесіз. 10-15 минутқа жаңағы пешкіміздің ішіне саламыз. 140 градуста. 140 градуста жаңағы 10-15 минут бұқтырылғаннан кейін бұл балығымызды қайтадан шығарып, ірімшікті бетіне төркіден өткізіп, үткіштен өткізіп, қайтадан бір 5 минутқа ма, или бір 3 минутқа жаңағы ірімшігіміз ерігенше қоямыз. Сол жақсы. 5 минуттан кейін. Шынымен өте дәмді тамақ болатын сияқты. Мен ойымша, ал енді жақсылап тұрып 15 неше минутын, 10 минутын ғой. 10-15 минут. 10-15 минутқа жақсылап тұрып. Пештің жаңа былай алғанда қатты қызуына байланысты ғой. 140 градуста пешімізге балығымызды енді саламыз. Шамамен 10-15 минуттан кейін дайын болады. Ал әзірге Талғат Мырзадан бір қонақ кәде сұраса қалай болады екен? Яғни біздің бағдарламаға келген әнші өзінің бір өнерін арнап немесе әнін айтып жатады. Сенен бір ән сұрасақ, бізді тамашалап отқан көрермен тамсана таңғы шайларын ішіп қуанып қалсындар. Нұрғиса Тілендиев ағамыздың әні құстар әнін орындап берейін. Жақсы, әзірге алып тастай салайын. Жаз өмірін, мәз өмірін қысқартып, бара жатыр, бара жатыр құс қайтып. Замырайды менің бала кезімдей, бір жалт етіп, бір жалт етіп өте шыққан сезімдей. Өте шыққан сезімдей.
Ya бәрекелде. Мине зур дауыста Талғат Шорабаев жанды дауыста бізге ерекше әнін орындады. Үлкен-үлкен рахмет. Ал енді ән деп жатырқ шалып, ғаламтордан естіп жатырқ. Талғат Мырза Шыңғыс деген рэпермен әдемі бір дуэт басы деп. Қыз емес деген әнге, яғни қазір ғаламторды шулатып жатқан бір әңгімелердің бірі. Енді бейнебаян түсірмекші. Осы жақында былай алғанда дебютный рэп десе болар. Ең алғашқы жаңағы. Иә. Сол рэп жанрында ән орындап жүрген болатын, ән орындағым келіп жүрген болатын, сондай ұсыныс түсті, сол рэпті екеміз орындасақ қалай болады екен деп. Жаңа бір жағынан басында қорқатын. Өйткені бұл жанрды толық білмеймін. Бірінші рет. Эксклюзив. Иә, екіншіден қалай болар екен. Халық қалай қабылдар екен? Мына Талғат тынышқан әнін айтып жүрмеді ма? Рэпте несі бар деген сияқты қорқыныш болды. Бірақ та енді басында ол қорқынышты жеңіп, студияға кіріп, дауыс түсіргеннен кейін болғанда. Бірақ та енді айтатын бір жайт бар. Бұл рэп жанры өте білесіздер, өте ауыр. О, иә, өте ауыр. Өте былай алғанда ауқымды жаңағы адамды ойландыратындай, болмаса жаңағы біраз ой салатындай терең сөздермен келеді. Бірақ та енді қыз емессің деген нәрсесі. Иә, бір атаулы өзі бір қатты қорқынышты, бірақ та енді көреміз енді қарапайым халық қалай қабылдарын. Бірақ ол сөзін осы бастан айтып кетейін, сөзін мен жазған жоқпын. Сен тек орындаушысың. Мен тек орындаушымын. Егер де ертең күні ой Талғат анандай, Талғат мынандай деп жатса, менен көрмеңіздер. Міне бірден ақталу басталып жатыр. Ал жалпы менің кінәм жоқ десең де, менің кінәм жоқ. Қожа кінәлі. Ал жалпы бұл рэпке, яғни бұл әнге бейнебаян түсіру ойда бар ма негізі? Енді ойымызда бар. Одан ары қарай халыққа ұсыну, бейнебаян түсіру. Бірақ та жаңағы көп нәрсені ойлап жүрік. Қандай былай алғанда актриса болмаса актерді ойнатамыз деген сияқты. Сюжеті қандай екенін әзірге білмейсіңдер. Әзірге шет жағасы бір 30% белгілі. Өйткені жаңағы былай алғанда сеніп тапсырған сенімді ақтай алмаған қыз туралы ма? Ауыр бір. Ауыр. Болайын деп тұрған сияқты ғой. Ал жалпы сенен қазір бір-екі жолын орындап берсең қалай болады екен? Бір эксклюзив болсын, жалпы болса да. Оны кейін орындайық, өйткені пока былай алғанда көрерменге құпия болсын. Өйткені былай қатты мына жерде қатты қобалжып тұрмын. Яғни бұл әңгімеде шынымен Талғат өте қатты қобалжып кетті, бірақ оның барлығы уақыттың еншісінде. Алдағы уақытта міндетті түрде жаңа бір эксклюзив болсын. Талғаттың орындауында қыз емессің рэпі әнде бар ғой арасында. Жоқ, ән жоқ. Тек рэп. Тек рэп. Иә, міндетті түрде алдағы уақытта барлық арналардан, барлық ғаламтордан тыңдайтын болармыз. Бұл ән рэпті, ән деп мен де шатысып кетемін, өйткені Талғатты көбінесе ән жағынан танимыз, енді рэп жағынан енді бір ерекше эксклюзив. Бүгін бізде 8 қырлы 1 сырлы Талғат Шорабаев, өзі режиссер, өзі актер, өзі әнші, енді рэп жағынан өзін жаңа қырынан көрсетіп келе жатыр. Сондықтан да біздің де тамағымыз әзірге дайын болады. Бір шамамен 7 минут уақыт қалды. Ал біздің көрермен арнамыздан алыстамаңыздар. Арнамызға енді қосылған көрермен болатын болса, сіздермен бірге жүрек жалғайық бағдарламасы. Естеріңізге сала өтейін, бүгін бізде қонақта Талғат Шорабаев. Ал Талғат мырзаның тамағы не болып жатыр екен? Тамақ дайын болып та қалған шығар мүмкін. Иә, жаңағы 10 минуттан кейін бұқтырылып болған екен, жаңағы ірімшікті бетіне салдық. Иә, күштен өткізіп қостық бірден. 5 минут тұрсын. Енді 5 минут емес. Енді бір 2 минут қалды ғой, 2 минуттан кейін дайын болады. Шығара берейік. Жақсы, ал енді Талғат Мырзаның жалпы шығармашылығында қандай жаңалық болып жатыр? Көптен бері бейнебаян көрмедік. Отау құрғаннан кейін көбінесе әншілер өнер жолынан кішкене алшақтап кетеді деп жатады. Және де көбінесе өздерінің тыңдаушыларынан айырылады деп жатады. Жалпы ондай кішкене сезіліп жатыр ма сенде? Енді сәл сезіліп жатыр, өйткені жаңағы отбасы құрғаннан кейін былай алғанда балаларым сағындым, бірақ үйде әйелімде жұмысым бар деген сондай сияқты әңгіме. Бірақ осы жақын арада Париж қаласына барып
түсіріп келген бейне баян шығады. Да. Кеше ғана біраз уақыт өтті ғой, иә? Иә, біраз уақыт өтті, бірақ та жаңағы өзімнің інілерім монтаж жасап атқан жігіттер сериал түсіріп басқа жұмыстарымен көп қолдары тимей, одан қаса жаңағы клипке түседі деген қызымыздың семьялық жағдайлары болып қалып, жаңа әкесі қатты ауырып деген сияқты сол біраз созып алдық. Енді ештен кеш жақсы дейді. Иә. Осы жақын арада осы сол бейне баянды халық назарына ұсынамын. Өздеріңіз көріп бағаларын беріп жатарсыз. Ал әннің аты қалай жалпы? Әннің аты Өкпелеме. Өкпелеме. Иә. Ал енді тамағымыз дайын болған сияқты, тамағымызды алып, ортаға қойып, кейін Зайырды шақырып, бұл тамақтың дәмін де көретін боламыз. Аха. Не деген иіс десеңші. Міне, біздің балығымыз дайын, енді қазір жақсылап тұрып бір ыдысқа салайық. Әдемлеп әрлейік. Міне, осы ыдысқа сала берсек болар. Мына жақта арнай салатын затымыз алар. Жоқ, мен негізі өзім салып саласам ба? Ештеңе етпейді. Мен өзім салып, мен күйіп қалып жүрсем. Асханаға кірмегелі көп болды дейсің ба? Міне, міне, не деген тамақ десеңші. Біз енді басқа пияздарын ештеңесін қоспай қойған, осы дұрыс болар. Осы күйінде жақсылап тұрып бұл тамақтың дәмін көреміз. Міне, тамағымыз дайын, қазір жақсылап шетін әдемілеп жүрейік. Не деген әдемі тамақ. Міне, тамағымыз дайын, енді барлық заттарымызды дайындап, яғни қазір қасық жиғықыларымызды, салфеткілерімізді. Иә, барлық заттар дайын. Дәл бірер минуттан кейін қонағымызды шақырып, бұл тамақтың дәмін көретін боламыз. Ардамызға енді қосылған көрме болатын болса, бұл жүрек жалғайық бағдарламасы. Міне, Талғаттың дайындаған тамағы дайын. Дәл қазір досы да дайын тұр, яғни Зайыр Бегалыны асханамызға шақырамыз. Келіңіз, Зайыр мырза. Мен сіз не істеп асыңдар деп. Ал Зайыр мырза, қош келдіңіз. Келі, ортамызға тұрсаңыз болады. Міне. Есі қолап. Не. Кішкене қобалжып тұр ғой деймін. Е. Ал міне, Зайыр мырзаға. Жаңа менің былай алғанда новый тамақтарымды жерге сеп аса қобалжып десең де. Жаңа бір сөзінде айтып өтті ғой, естіп қалдым жаталған. Қазір енді үйдің қожайыны бар деп. Енді үйленбей тұрғанда біздің үйдің жаңағы кухнясының қожайыны осы. Иә, міне, сізге де бардап дайындаған тамағы дайын. Ең соңғы рет Зайыр шын айтшы, қашан жедің тамағы? Талғаттың болған. Шынымды айтсам, бойдақ кезінде бір жарым жыл бұрын жегенмін. Жасаған бешбармақ керемет жасайды енді, бұл бешбармақ сөз жоқ енді. Мен енді шыны керек өмірде біледі өзі тамақ жасай алмадым, тамақ жас үйрене алмайды кеттім, қызықпадым. Сосын өзім тамақ таңдамаймын, мысалы тұзы кем, тұзы жоқ қой, ондай жоқ. Бұйырғанын жаңағы жей беремін. Және Талға тамақ жасайтын кезде мен кішкене ана ырымын жасау керек қой, көмектесіп дегендей. Бірақ жақсы дәм жасайды, өте керемет. Иә, енді Талғаттың жақсы жасайтынын қазір дәмін көргеннен кейін айтатын боламыз. Ал әзірге біздің көрермен қалай дайындалған туралы ақпаратқа назар аударсын. Көкөністер қосылған балық тағамын дайындауға қажетті қоспалар: 200 грамм балық, 1 дана пияз, 1 дана сәбіз, 100 грамм қаймақ, 50 грамм ірімшік. Алдымен пиязды 4 бұрыштап, ал сәбізді ұзыншалап турап, оларды өсімдік майына 5 минутқа қуырып алу қажет. Содан кейін қалбыр табаның түбіне май жағып, бірінші балықты, ал бетіне қаймақты жағып, оның үстіне қуырмашты салып, 140 градустағы пешке 10-15 минутқа қоясыз. Ең соңғы қалған қоспаны ірімшікті тамақ пісуге таяп қалғанда ең жоғарғы жағына үккіштен өткізіп себесіз де, пешке тағы да 3-5 минутқа қойған дұрыс. Астарыңыз дәмді болсын. Ал Зайыр мырза, кел өзің бірінші болып бастан, тамақтың дәмін көр. Одан кейін біз Талғат екеумізді саған көмектесерміз дәмін көруге. Жақсы дайындадым ба? Жұты қорыттым ма? Ештеңе етпейді. Нұрсұлтан, мына тамақ жеп алған екен бар ғой Талғат. Талғатжан, жай тамағын жеп алған екен. Баняға барайық та. Барайық та. Жаңа естіп қалдым Нұрлан ағамыздың керемет әзілдерінен. Ол қазір қай ортада болсын Нұрлан ағамыздың өнері. Хит қой. Әзілсіз ешқандай. Гүл ғой. Гүл. Гүл. Айтар әңгімесі де. Бісміллә деп дәмін көреміз ғой. Иә, дәмін көр. Бізде көрейік дәмін. Ренжімесе тоқтап тұра тұр. Иә, өзіңіз шығып тұрсыз. Сіздер анда бара тұрсаңыздар мен сізге айтайын кішкене. Бұл жақсы. Жақсы. Бәріміз бірге көрейік. Иә. Бірінші мен көремін. Бақылмайын деп қойсыз. Бірінші мен көремін. Өзің бірінші баста.
Birinci, her kışında ne pisistimde birincisi özün jek bilmem ne. Birinci dämini gör, ademde balığımız kalay dayın bolğan eken. Al Talgat Mirza, bizde görek. Нан жеген де арманда, жемеген де арманда. Деп, эфирді өшіріп желасақ ба? Осы жақында Атыраудан қызыл балық алып келгем. Қызыл балық қалай болды? Айтшы. Енді керемет. Балықтың сорпасы деген. Мынау деген не бәле? Бұлай жеуге кемей қалды ол бірақ. Негізі өзім балық затын өте қатты жақсы көремін. Балықты. Өйткені әкем кішкентай кезімде аптасына бір рет жаңа сазан балығын алып келіп, соны қуырып болсын, балық сорпасын жасап беріп, солай неме қылатын, өйткені балықта өздеріңіз білесіздер, фосфор көп, миға керекті заттар көп деген. Дәрумендер көп. Иә. Бұлайғанда миың жақсы жұмыс істеу үшін балық көп жеңіздер. Жоқ, жалпы негізі. Бұдан былай жейтін боламыз. Иә, Талғат Мырза асханаға жақын және де көп ақпаратты біледі екен тамақ жағынан. Шынымен өте дәмді тамақ, Зайыр Мырза. Қандай ұпай бересің негізі? 5% ішінен, немесе 100% ішінен. Бүгін тамақ жасап беремін десең, жақсы ұпай беремін. Әрине, бұл енді достығы емес, бір досы деп ойламаңыздар. Шынында Талғатын жақсының жақсылығын айтып нұртасын дейді ғой. Шынында керемет тамақты өте дәмді жасайды. Тамақ жағына өте өзі ұқыпты. Дәмді, керемет. Енді ер адам жасаған тамақ бір ерекше дәмді болып тұрады деп әйел адамдар айтып жатады ғой, дұрыс айтады негізі. Тамақ өте дәмді жасайды. Мен достарым, біле білсеңіздер, аспаздардың 80-90% ер адамдар. Өйткені ер адамның қолынан шыққан тамақ өте дәмді. Дұрыс, дұрыс. Нағыз кәсіби аспаз ол ер адамдар. Ал енді соңғы бір әдемі суретке түсейік, селфи жасайық. Кейін оны ғаламторға жүктейік. Қазір соған жұмыс жасайтын болып кеттік қой. Иә. Міне дәл осы суреттерімізді біз ғаламтордағы жеке парақшамызға салып, сол жердегі барлық қызықты ақпараттарды біздің көрермен оқи алады. Ал енді біздің көрерменге ескертеріміз, егер біздің бағдарламаға қатысам дейтін көрермен болатын болса, жүрек жалғай, хайқылақ, hittv.kz почтасына өздеріңіздің ерекше деген асым әзірлеріңізді жіберсеңіздер болады. Соның ішіне ең таңдаусын таңдап, әр аптаның жұма күні бізге келетін кәсіпқой аспаз сіздің асым әзіріңізбен тамақ дайындайды. Сол себепті хат жіберуді ұмытпаңыздар. Ал бізге балғын азықтарды ұсынып отырған www.nom.kz сайты дәл сол сайттан сіздер түрлі тамақтарға тапсырыс бере аласыздар. Ал бүгінгі күннің қонағы бізде Талғат Жорабаев, шынымен өте дәмді тамақ сыйлады, өте дәмді, ерекше тамақ. Зайыр Мырза, сізге де рахмет, дәл осындай тамақтың дәмін көріп, шынайы бағасын бергеніңізге. Бұл тамақ сіздердің де көңілдеріңізден шықса, барлығымыз бірге жүрек жалғайық.